Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Бахтияр Хамид. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың биылғы жолдауында отандық ауыл шаруашылығы саласын аграрлық ғылым негізінде дамыту мәселесіне ерекше мән берілді. Бұл міндеттерге отандық агроғылым саласы қаншалықты дайын? Хабарымыздың бүгінгі санына осы және өзге де сұрақтар арқау болмақ. Студия қонағы Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігіне қарасты Қаз агроинновация акционерлік қоғамының өкілі Қанат Ыдырысов. Қанат Жаңабекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді Қанат Жаңабекұлы, өзім жаңа ғана атап өттім, осы биылғы елбасының жолдауында мына аграрлық ғылымды едәуір дамыту мәселесіне біраз мән берілді. Оның ішінде мына гендік модификацияланған өнімдерді өндіру мәселесі айтылды. Ол жаңа бастама десек болады осы ел агросектор үшін. Осы бағыттағы жұмыстар қазір басталды ма елімізде? Жалпы мына біздің Қазагро инновация акционерлік қоғамы бүгінгі күнде 23 ғылыми мекеме және олардың 26 соларға бағынысты олардың бөлімшелерін жалпы барлығын алғанда 50 шақты ғылыми зерттеу мекемелерінің жұмысын үйлестіріп отыр. Оған қосымша тағы да 14 тәжірибе шаруашылықтары және 10 осы ғылыми зерттеулер нәтижесін тарату орталықтары бар. Сондықтан бүгінгі күнде Қазагроинновация тарапынан осы елбасының жолдауында айтылған аграрлық ғылымның кластерін дамыту мәселелеріне соның бөлшектері бүгінгі күнде толығымен Қазагроинновация қоғамында қалыптасып отыр. Ол ғылыми зерттеулер институты бір жағынан, екінші жағынан тәжірибе шаруашылықтары, өйткені оларда жаңағы біздің тапқан жетістіктерімізді солардан сынақтан өткіземіз. Одан кейін сол білімді, егер де ол өзі бір тиімділігін нәтижесін көрсетсе, оны білімді тарату орталықтары арқылы әрі қарай оны таратуға болады. Сол жүйе бүгінгі күнде міне қалыптасқан, сондықтан ол жағынан жұмыстар әрі қарай жасауға, осы нығайтуға болады деп әбден ойлаймын. Ал енді жаңағы екінші жағынан гендік модификацияланған организмдерді саласын әрі қарай дамыту, ол мәселеде бүгінгі күнде өзінің бір бағытын алып келе жатыр. Мысалы айтсақ, біздің мақта ғылыми зерттеу институты ғылым білім министрлігіне қарасты биотехнология институтымен осыдан 1-2 жыл бұрын осы бағытта жұмыстарын бастаған. Жұмыстарын бастағанда оның негізгі мақсаты осы мақтаның төмен температураларға төзімділігі және мақтаның құрғақшылыққа төзімді сорттарын шығару. Осы бағытта осы белгілерді қалыптастыратын гендер бүгінгі күнде анықталып, мақта институты әрі қарай жұмыстарды жасауға, жаңа сорт жасауға толығымен дайын болып отыр. Бүгінгі күнде 15-17 жылдардың ғылыми бағдарламасы қалыптастырылуда, міне соған осы тақырып бүгінгі күнде енгізілуде. Демек жолдауға дейін бұл жұмыс басталған деп отырсыз ғой? Иә, жолдауға дейін бұл жұмыс басталып та қойған, енді әрі қарай мен ойлаймын бұл жұмыс дамытылады деп. Және де бұл жұмысты біз басқа да егіншілік өсімдік шаруашылықтарына, мал шаруашылығында бұны әбден қолдануға болады деп мен ойлаймын. Ал енді өзіңіз айтып отырсыз, осы бұл іс әзірге мақта саласында жүргізіліп жатыр. Болашақта енді басқа дақыл түрлеріне, дейік, астыққа мәселен, ет өндірісінде осы тәсілі қолданылуы мүмкін бе? Әрине мүмкін, егер де оның тиімділігін біз көріп отырсақ, мысалы айтқанда өнімін молайтатын, құрғақшылыққа төзімді, ауруларға төзімді небір сорттар шығарылса, небір тұқымдар шығарылса, оған әрине ондай бағыттарды біз қолдап, өзімізді ғылыми бағдарламаға енгізетін боламыз. Енді оның, бүгін мен айта кетейін, бізде оның ғылыми базасы да бүгінгі күнде дамып келе жатыр. Мысалы, Қазақтың ғылыми зерттеу ветеринария институтын алсақ, онда осы гендік модификацияланған организмдерді анықтайтын лабораториясы бүгінгі күнде жұмысын бастап істеп жатыр. Ал енді Қанат Жаңабекұлы, осы жалпы әлемде мына гендік модификацияланған өнімдерге байланысты көптеген бір теріс көзқарастар қалыптасқан. Осы жайында бір зерттеулер нәтижесі бар ма сіздерде мәселе? Жоқ, ондай зерттеу нәтижелері өзіміздің Қазақстанда әлі де болса жоқ, бірақ та осы құрылған лабораториялар арқылы ондай жұмыстар басталады деп ойлаймын.
Өйткені бұның әрине он жағы да бар, теріс жағы да бар, ал он жағы мен жаңа айтып өттім, ол өнімнің молайтылуы, әртүрлі ауруларға қарсы шығуы, төзімділігі. Ол мына егіншілік болсын, мал шаруашылығы болсын, ол өте керек қасиеттер. Сол қасиеттерді дамытуда осы гендік модификациялық организмдердің үлесі өте мол болады деп ойлаймын. Ал теріс жағы қандай болуы мүмкін? Теріс жағы да жаңағы басқа аурулардың пайда болуы мүмкін. Басқа да оның әсерлері, енді оны зерттеу керек. Оны лабораторияларда одан алған өнімді әрине толық зерттеу керек. Толық зерттеп, мына біздің қауымға, халыққа оны айтып, түсіндіріп, ең бірінші әрине оны біздің ғалымдар, мамандар оны өз арасында талқылап, ал одан кейін кейіннен мына халыққа айтып түсіндіріп, пайдалығын, зияндығын әбден болады. Енді айтып жатырмыз ғой, осы жаңағы бірқатар зертханалар бар деп атап өттіңіз. Жалпы отандық агро ғылым саласы осындай бір бастамаға ден қоюға қаншалықты дайын? Бүгінгі күнде менің ойымша осы қазагро инновация тарапынан дайындық толығымен осындай бір кластерді дамыту үшін, осындай бір жүйеленген ғылыми зерттеулерді, шаруашылықтарды және оны әрі қарай ендіру, әрі қарай білімді тарату жүйесі бүгінгі күнде қазагро инновацияда соның бөлшектері бар. Ол жаңағы мен айтқан 23 ғылыми зерттеу институттары, олардың филиалдары, одан кейін 14 тәжірибе шаруашылық, одан кейін 10 білім тарату орталықтары. Және оны біз алсақ, осы біздің ғылыми зерттеу институттары, тәжірибе шаруашылықтары және білім тарату орталықтары Қазақстанның оңтүстігінде, солтүстігінде, шығысында, батысында орналасқан. Сондықтан біз толық мүмкіндігіміз осы Қазақстанның ауа райына, климаттық жағдайына байланысты толық бүгінгі күнде біздің мүмкіндігіміз егіншілікті бейімдеуге және мал шаруашылығын бейімдеуге ғалымдар арқылы бар деп отырмыз. Қаныш Жаңабекұлы, енді мынадай мәселені көтерсек дұрыс болатын секілді. Мәселен, біздегі агро ғылыммен нақты осы өндірістің, аграрлық өндірістің арасында бір байланыс бар ма? Ондай байланыс бар. Жаңағы мен айтқан біздің 14 тәжірибе шаруашылықтары солар арқылы әрине мына ғалымдардың ашқан жаңалықтары солар арқылы сынақтан өтеді. Ал одан кейін одан да басқа, мысалы біздің мал шаруашылығында біздің ғалымдар 100 шақты, одан да көп агроқұрылымдармен бүгінгі күнде жұмыс жасауда. Олар тек қана тәжірибе шаруашылықтар емес, кәдімгі осы біздің солтүстікте, оңтүстікте орналасқан агроқұрылымдар, шаруа қожалықтары соларда өзінің жетістіктерін ендіруде. Және шаруа қожалықтарының басшылары да егер ол жаңағы ғалым жетістігі өзінің бір жоғары өнімін көрсетіп тұрса, оған сұраныс бар және олар өздері де сұрап жатады. Міне біз осындай тұқымды ендірсек, осындай селекциялық осындай мал тұқымын өндірсек, осындай сортты ендірсек деп өздері де сұрап жататындары бар. Бұны неге мен сұрап отырмын? Өйткені осы өткен жолы ғана бұрынғы ауыл шаруашылығы министрлігін қабылдаған елбасы осыны айтқан болатын, нақ жаңағы өндіріс пен ғылым арасында бір байланыс жоқ деп. Иә, соның бастамасы бар. Соны әрі қарай әрине толық дамытуға болады. Толық дамытуға болады және оған да біздің мүмкіншіліктер болып отыр. Ал енді біз білеміз, сіз мәселен мына компания құрамында мал шаруашылығына байланысты жобалардың үйлестірушісіз. Отандық мал шаруашылығы осы жаңа міндеттерге қаншалықты дайын біздің? Мысалы, бізде қазір мына 12-14 жылдың ғылыми бағдарламасы биыл қорытындыланып, 14 жылы аяқталып, 15 жылдан біз жаңа бюджеттік бағдарлама дайындалу үстіндеміз бүгінгі күнде. Егер де осының қорытындысын алсақ, 14 жылға біз 32 селекциялық жетістік шығарыппыз. Оның ішінде біздің жаңа тұқымдарымыз бар. Мысалы, қой шаруашылығын алсақ, ол ордабасы қой тұқымы және қазақтың етті мереносы. Ал олардың алған өнімдерін алсақ, өнімдері 15-20% басқа тұқымдармен салыстырғанда еттік өнімдер әсіресе жоғары болып отыр. Сондықтан нарыққа бейімділігінде олардың өте жоғары. Мысалы, біздің мына ордабасы қой тұқымын және етті мереносты осы Қараөткел көрмесіне біз әкелінген және көрсетілген және жоғары сұранысқа бүгінгі күнде ие болып жатыр. Егер де жалпы мына ордабасы қой тұқымы оңтүстік Қазақстан облысында шығарылған, енді сол шаруашылықтарда бүгінгі күнде жаңағы қойдың
түлін сатып алуға сұраныс өте жоғары және кезекпен тұр шаруа қожалықтары аламыз деген. Өйткені оның өнімін көріп жатыр бүгінгі күнде. Тура солай басқа да өнімдері бар. Мысалы құс шаруашылығына келсек, біз отанымызда өзі бұрын болмаған мына солтүстік Қазақстан облысында орналасқан ғылыми зерттеу институты жаңа үйрек тұқымы шығарып жатыр. Үйрек тұқымы ол өзінің еттік өнімділігімен қасиеттеледі. Мен сол бүгінгі күнде ол ары қарай таратылуда. Мен жаңа бекер сұрап отырғам жоқ. Мәселен, өндіріс пен ғылым арасындағы байланыс деп. Сіздер ғалымдар айтасыздар, біздегі егістік алқаптарын әр тараптандыру керек деп. Ал өндіріс оған көбіне бармай жатады. Не себепті? Енді оны біз оның түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек. Мысалы, оңтүстік Қазақстан облысында бізде Мақтаарал ауданында Мақта ғылыми зерттеу институтында өзіміздің білім тарату орталығы бар. Сол білім тарату орталығынан былтыр 1,500 шаруа мамандары дайындықтан өтті. Сол жерде біз мысалы жаңа мақта өңдеу, мақта егістігінде терең өңдеуді, мысалы топырақты терең өңдеуді қолданудың осы институт ұсынған оның өнімі мақтаның өнімділігіне өте жақсы әсер етіп, 1,5-2 есе өнімділігін жоғарылатып отыр. Сондықтан оған сұраныс болып, мысалы, жаңағы біздің дайындау орталығынан біз сол тәжірибені айтып отырмыз. Тура солай басқа тәжірибелерді осылай ғылыми білім тарату орталықтарынан өткізу керек. Және түсіндіру жұмыстары жүргізілу керек. Ол түсіндіру жұмыстары әрине тек қана Қазагро инновация тарапынан емес, ол жергілікті атқарушы органдар, ол құзырлы органдар барлықтары қосылып осы кешен түрде жұмыс жасау керек. Өйткені әрине бәрі шаруа қожалықтары жеке меншік, оларға олардың егістігін реттеу өте қиын. Иә, өйткені көпшілігі мына бидайға басымдық беріп жатады. Олар өзінің тиімді дақылына қарай ұмтылады, ауыл тиімді дақылды бірнеше жыл, 4-5 жыл одан да көп еге берсе, әрине оның өнімділігі төмендей бастайды. Міне, біз сол жағынан біз көп түсіндіру жұмыстарын жүргізуіміз керек. Және көзқарастар өзгеріп жатыр ма? Көзқарастар өзгеріп жатыр. Мысалы мақта шаруашылығын алсақ, мақта шаруашылығын осы таяуда ғана үкіметте үлкен жиналыс өтті. Сол жерде әр тараптандыру бойынша мақта көлемі анықталып, және де басқа оны ауыстырып отыратын дақылдар көлемі анықталып, өзі кәдімгідей әртараптандыру жұмыстары бір жүйеге келтірілетін болды. Солай келісті. Тура осындай мәселе мына мал шаруашылығына қатысты да бар секілді. Өйткені ғалымдар, сіздер айтасыздар, бізді жаңағы шетелден ірі қара көптеп әкелгенді доғаруымыз керек деген секілді мәселені, жаңағы шаруалар жоқ, жаңағыдай әкеліп жатады. Не себепті бұндай? Ол енді біз қазір шаруаларда сұраныс етті малға, сүтті малға өте жоғары, өте көп болып жатыр. Олар өзі дүние жүзінде өздері де әртүрлі елдерге барып, солардың өнімділігін көріп, осындай мал әкелсем бе, осындай мал әкелсем бе деп, бірақ та олар ол жерде мамандармен, ғалымдармен, тиісті өндірістік мамандармен бәрімен келісіп отырып, ветеринариясы бар, асыл тұқымды инспекциясы бар, тек қана содан кейін ғана келеді. Жай өз бетімен ол әрине мал әкеле алмайды. Енді біз ғаламат сандар ғой, мәселен 60,000, 70,000 бас деп айтып жатамыз. Ал кей ғалымдар, мәселен Көпмағамбет Елемесов секілді осы мал шаруашылығындағы атақты, ол кісілер айтады, мәселен 5-10,000-нан артық әкелудің қажеті жоқ деп. Енді мысалы алсақ, ірі қара мал шаруашылығында біз енді негізінен бүгінгі күнде ірі қара етті малда келіп жатырмыз. Сол жерде осыдан бір 4-5 жыл бұрын біз қарасақ, мына етті мал саны, асыл тұқымды мал саны өте аз бізде. Міне, соған байланысты осы біздің елімізге етті малды өз-өзінен дұрыстап өндіру үшін қанша бас керек деп санағанда, міне өзі бір белгілі мөлшерлерге келді. Әрине ол жыл сайын әкеліне бермейді. Ендігі бізде міндет осы әкелінген малды, жерсінген малды әрі қарай өз елімізде тарату. Сізге осы кешкілік уақыт тауып біздің хабарымызға келіп, мағыналы сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Отандық аграрлық ғылым саласы болашақта осындай елдің игілігіне қызмет ете берсін деген тілек білдіреміз. Рахмет. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.